Әділет, Әділет, қаяқтасың? Видео түсірейік. Мынаның астына емес па, Әділет? Жоқ. Әділет, где ты? Ё-моё, Әділет, осы жақтасың ба, не? Иә. Не істеп отырсың ол шкафтың ішінде? Отырып просто. Ішім басып отыр что-то. Ішім басып отыр. Мұны видео түсірейік та онда. Қандай? Давай, сен 24 сағат шкафта боласың. Давай ма? Я хотя бы предупреждать етсеңдерші осындай. Давай сен, челлендж короче, жасап. Иә, 24 сағат шкафта болсаң, мен саған 10 000 теңге беремін. Ал если одан ерте шығып қалсаң, мен саған бермеймін. Онда қазір сразу закуп істей салайыншы жейтін нәрсеге. Жоқ, болмайды. Вот, поздно. Вот, короче, 24 сағат өткіз. Ал мен саған, короче, анау мынау челлендждер әкеліп тұрамын, мақұл ма? Соларда өтсең, ары қарай отыра бересің. Давай ма? Давай. Давай, онда отыра бер, қазір мен неше түрлі заттар әкелемін. Давай. Әділет, Әділет, қарасай. Міне, осындай боулинговый шар, короче. Әділет, Әділет. Ой, ой. Ұйықтап отырсың ба, не, ұйықтама. Мен саған күшті бір ойын әкелдім, ойын, короче. Андай боулинг деген ойын, короче, ана осы, значит, алтау тұр ғой, алты топ. Осы алты тобын екі попыткадан құлатсаң алтауын да, мен саған ана жерде жатқан мерсиді беремін. Давай, Давай давай. ма? Әке. Саған подарка. Давай, го, как күте тұр. Давай. Мен саған. Е? Давай, кеттік. Страйк. Страйк бол, нечестно, нечестно. Давай тағы бір рет. Давай ма? Давай, кеттік. Да, мен лақтырып көрейінші енді, по приколу. Мә, сен қарның ашпасын, саған мерси, подарка. Ой, спасибо. Иә, ішінде, короче, барлық түрі бар. Ешнәрсе алып қалған жоқпын мен. Саған подарок. Енді давай менің кезегім. Давай. Мен кезегім, бірақ қарасаңыз, мен анау ойнап жүр, алыс жаққа. Әділет болса, ана мерсиін жеп отыр. Иә. Бір штук жепсің ғой, иә? Вот, қалғандар бәрі екі. Е? Мына қара. О, қайтадан келді, қайтадан болады. Атуға. Жоқ, иә? Болады атуға. Жоқ. Бір ақ штук. Үшінші попытка, достар. Тағы бір попытка істейші, тағы бір. Давай, давай. Мне даже смотреть жалко. А, екі, екі попытка, екі попытка. Мақұл, мақұл. Ой, достар, болып кеттім мынау. Тағы бір рет, тағы бір рет. Екі рет, екі. Давай, давай, давай. Достар, мен там косатасы. Косой адам өзі. Жеті рет. А, бес рет лақтырдым. Міне, міне, алтыншысы бар. Сіз атпай ақ қойыңызшы, боулинг ойнамай ақ қойыңызшы, мақұл. Боулинг ойнамай ақ қояйын. Ал, достар, мен Әділетке сюрприз жасап, короче, магазиннен анау мынау заттар алып келдім. Давай, кеттік, Әділетті не істеп жатыр екен, көрейік. Әділет, не істеп жатсың? А, қамалып жатсың ба түрмеде? Мә, саған подарок онда. Ой. Чтоб ты не скучал. Е, саған, короче, анау мынау, короче. Мына бәрі вкусняшки да, бірақ мына ортасы карандаш жүр. Карандаш, ана стеналарға сурет салу үшін де. Ойнап айт, ойнап айт, ойнап айтасың ба? Ашса, ашса, тағы не бар, көрейік та. Тағы бір пиала. Пиала, мохито, сахито, Құрт. Құрт, пұрт, керс, сникерс, крикерс, нежный, пежний, пакет, сакет. Снежный. Әділет, әділет, короче, бәрі бар ғой. Ашасың ба? Ұнады ма подарок саған? Иә. Болды, болмаса қазір ойнаймыз тағы бір рет, мақұл ма? Давай. Сен пока әлденіп ал. Ал, Әділет, саған келесі челлендж. Саған келесі челлендж айтайын. А? Саған жұмақ қоямын, соны отгадать ет. Қандай? Алатауда ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Ол не? Алатауда ақ отау, ата десе. Жоқ. Естімегенсің ба, не, бұны, жұмбақты? Жоқ. Алатауда ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Не? Ол деген жұмыртқа. Ал енді екінші жұмбақ. Белі бүкір, алысқа түкір. А? Белі бүкір, алысқа түкір. Ол не? Ол белі бүкір, алысқа түкір. Это Ой, мылтық. Түу, соны айтамын. Мылтық, мылтық. Так, енді мысалы бар емес па? Мен қазір 10-дамын. Ал сен болсаң, енді туылып жатсың да, мысалы. Сонда 25 жылдан кейін мен қаншада, сен қаншада боласың? Қалай? Тұр, сіз қашан туылғансыз? 10 жыл бұрын. Ал сен енді туылдың. Сол 25 жылдан кейін қаншада боламыз екеуміз? Сіз 35-те, мен 25-те. Ой, дұрыс, мақұл, болды, шкафта отыра беруіңе болады. Давай, қайырлы түн, азанда кездесеміз. Пока, адюш. Ал, достар, Әділетке пранк жасаймын. Уә. Кім бұл? Кім бұл? Нұрәлі аға! Нұрәлі аға! Еба. Мен ғой, мен, мен, мен. Саған пранк істеп отырмын. Болды, ұйықта, адюш. Давай, короче, ұйықта. Ше, челленджге қатыспай қоямын. Давай, давай, давай. Ал, достар, сағат уже түнгі 12 болды. Ойбай, қандай түнгі 12, азанғы 12 болды. Кеттік, Әділетті тұрғызайық. Әділет, тұр! Әділет, мойның ауырып қалған жоқ па? Әділет, тұр. Сен уже азанғы 12 болды, уже ұйықтап отырсың. Шығуға бола ма? Жоқ, болмайды шығуға. Болды, түс, отыр. Шықсаң, 10 000 теңгеден айырыласың. Әлі 12 сағат бар. Белім ауырып жүр. Жастыққа берші хотя бы. Жастық? Қазір. А то ауырып жүр. Мә саған подарка. Ой, спасибо. Дальше ұйықтай бересің. Дальше қайтып ұйықтайсың? Ұйықтай беремін. Түнде күшті пранк жасадым саған, ә? Е, жоқ. Қорқып кеттің ғой сен. Жоқ мен. Просто Е, саған. әдейі для видео түсіріп тұрған көрінеді. Иә, саған, иә, саған. Қорыққан жоқпын вообще. Достар, Әділет, короче, азанға дейін ұмытқанына байланысты Әділетке осындай подарка береміз қазір. Әдеуш, саған подарка. Қандай? Саған подарка. Өзің бетіңе қарап отыр. Өзім хлебищемге қарап тұрмын. Е, қарап отыр сен өзің түріңе. Ой, рахмет, подаркаңыз керек емес екен. Ондай болса, қамалып отыр онда. Давай, Е? короче. И так та қамалып отырмын. Давай, болды, сөйлеме маған. Че там, Мадуш, нормально тұрсың ба? Қамалған кіріп тұр. Шығайын ба? Асатқа шыққың келіп тұр ма? Иә. Е-мое. Қараңыз, міне. Е, е, шықпа, 10 000 теңгеден айырылып қаласың. А, бірақ 10 000 теңге, бірақ мокрая кровать десе. Е, ана жаққа барғысы келіп тұр, короче. Короче, шығайыншы. Ақыл, давай. Ё-моё, достар, ұтылды Әділет. Эх, Әділет, 10 000 теңгеден айырылып қалдың. Ё-моё, болмай жатыр бұл. Эх, достар, егер де осы видео қызық болса, лайк, коммент және де подписка батырмасын басуды ұмытпаңыздар, е? Иә. Және де келесі видеоларда кездескенше.